павлодарда қазақстан республикасы премьер министрінің орынбасары ералы тоғжановтың төрағалығымен 2025 жылға дейін халық табысын арттыру бағдарламасын жүзегі асыру бойынша жиналыс өтті жиынға орталық және жергілікті мемлекеттік органдардың даму институттарының ірі өнеркәсіптік орындардың шағын және орта бизнестің өкілдері қатысты ең алдымен ералы тоғжанов отбасының әлеуметтік мәртебесі бойынша деректерді қалай анықтауға болатынын көрді жобаны еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі іске асыруда бүгінде еліміздің барлық өңірінде пилоттық жоба ретінде енгізілген бұдан кейін премьер министрдің төрағалығымен халықтың табысын арттыру бойынша кеңес өтті бағдарлама ең алдымен халықтың табысын арттыруға және нәтижелі жұмыспен қамтуды қамтамасыз етуге бағытталған жалпы алғанда өңді өнеркәсібінде жүз жиырма жаңа жұмыс орындары құрылатын жеті жүз он жоба жүзеге асырылады елу ірі кәсіпорын жанынан шағын және орта бизнес белдеулері құрылады бұл кәсіпкерлік субъектілерінің табысын арттыруға тауарларды кепілді түрде сатуға өнімділікті арттыруға мүмкіндік береді деді ерал тоғжанов жалпы алғанда екі мың жылы елімізде жүз алпыс бес инвестициялық жобаны іске асыру есебінен он бүтін оннан үш мың жаңа жұмыс орындарын құру жоспарланып отыр ең басты өсім қарағанды шығыс қазақстан және павлодар облыстарында күтілуде